Қайырлы күн, 8-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының жаңа бөлімін бастадық, яғни Food and Drink тақырыбы. Және де бүгін бізде 91-92 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп алайық. Ендеше сабақты бастаймыз. Бұл жерде бізде Бұл жерде бізде 5-ші жаттығу exercise 5A, яғни A бөлімі, A тапсырмасы. Read the examples, мысалдарды оқы дейді. Say them in your language, оларды өзіңнің тіліңде айт дейді. How do we use the words in bold? Бұл сөздерді біз қаншалықты жиі қолданамыз дейді, я? Енді бұл жерде, мына жерде менде A деп жүріппін, яғни бұл A тапсырмасы емес. A тапсырмасын ауызша орындаймыз. Яғни мұқият тыңдаймыз, A тапсырмасында бізде бұл мысалдарды өз тілімізде айтуымыз керек. Яғни we use plenty of with countable and uncountable nouns. Біз plenty of деген сөзді саналатын да, саналмайтын да зат есімдермен қолданамыз дейді. Бұл plenty of дегеніміздің мағынасы өте көп мөлшерде деген сөз. Яғни there is plenty of food in the fridge. Холодильникте өте көп мөлшерде тамақ бар дейді. Келесі, we use several only with countable nouns to express a small number of something. Яғни бұл жерде several дегеніміз, біз қолданамыз several деген сөзді тек қана саналатын зат есімдермен дейді. Яғни оның кішкентай мөлшерде ғана сипаттаған кезде дейді. Яғни бұл сөздердің барлығы бізде adjective сын есім болып тұр, мөлшерді білдіріп тұр. Келесі, I drink several cups of tea this morning. Мен бүгін таңертең бірнеше чашка шай ғана іштім дейді, бірнеше дейді. Кішкене ғана мөлшерін білдіріп тұр. Келесі, үшінші, we use a large or small amount of with uncountable nouns. Яғни біз қолданамыз amount деген сөзді дейді. Яғни бұл жерде мөлшерін білдіріп тұр, оның немесе көп мөлшерде екен, немесе аз мөлшерде екен дейді. We must lower the amount of free red meat in our diets. Яғни біз өзіміздің диетамызға қызыл етті қосуымыз керек дейді, аздаған мөлшерде дейді. Келесі, we use a number of with countable nouns. Біз қолданамыз дейді. Number of сөзін ол саналатын зат есімдермен дейді. The number of students who eat at the school canteen has increased. Осылай 5-ші жаттығудың A тапсырмасын орындап аламыз. Келесі бізде B тапсырмасы. Яғни бұл жерде B тапсырмасында fill in plenty several amount number. Осы біз жаңағы төбеде ережеде оқығандай 4 сөзді осы бос орындарға қоюымыз керек. Енді оқушылар ыңғайлы болу үшін мен сендерге мұнда әр тапсырманы аудармасымен бірге орындап қойдым. Сол себепті сендерге кішкене оңай болады. Бірінші, I bought several cakes from the bakery earlier. Мен наубайханадан бірнеше торт сатып алдым дейді. Ертеректе дейді, earlier. Екінші, there is a large number of expensive restaurants opening in town. Қалада көп деген қымбат мейрамханалар ашылып жатыр дейді, көп деген. Бұл жерде мөлшерін білдіреді. Үшінші, don't worry, there is plenty of pudding for everyone. Уайымдама дейді, бәріне жететін пудинг бар дейді. Төртінші, a lot of people consume a large amount of sugar on a daily basis. Көп деген адамдар күн сайын көп мөлшерде қант тұтынады дейді. Осылай жазып аламыз. Келесі 6-ші жаттығу exercise 6 containers дейді. Яғни бұл жерде бізге керекті азық түліктердің қаншалықты мөлшерде екен үйренеміз. Яғни box, яғни коробкада ма, bag, сөмкеде ме, әлде can дегеніміз бұл қытырлық ыдыстар, яғни коланың қаңылтыр ыдыстарын айтамыз. Can of cola деп, bottle, бутылка, packet, пакет, carton, картонда. Енді listen and check дейді. Тыңда және қайтала дейді. Енді бұл жерде мен тағы да сендерге мысал ретінде осылай жазып қойдым. Бірінші, a box of cereal. Жарманың қорабы дейді. Cereal дегеніміз бұл каша. Box дегеніміз қорап. Екінші, a bottle of ketchup. Яғни бұл жерде кетчуптың бөтелкесі дейді. Үшінші, a bag of sugar. Қанттың қапшығы.
Төртінші, a packet of spaghetti, спагеттидің пакеті. A carton of orange juice, апельсин шырынының бір қорабы дейді. A can of cola, коланың банкасы дейді. Дәл осылай жазып аламыз оқушылар. Келесі 7-ші жаттығу. Exercise 7. Word information, verb suffixes. Read the theory, form verbs from the words in brackets in the correct form. Яғни, жақшадағы сөзді біз керекті неде ашуымыз керек, сөйлемді құрамыз керек. Енді бұл жерде 7-ші жаттығуда бірінші орындаймыз бірінші сөйлем. Eating food containing calcium helps to strengthen your teeth and bones. Енді кальций бар тағам жеу тістер мен сүйектерді нығайтуға көмектеседі дейді. Екінші, scientists classify food into carbohydrates, proteins and fats. Ғалымдар тағамды көмірсуларға, ақуыздарға және майларға жіктейді. Class деп тұр, яғни classify деп дұрыс жалғауын жалғайды екенбіз. Келесі үшінші, Ulan wants his new restaurant to specialize in healthy vegetarian food. Ұлан өзінің жаңа мейрамханасы пайдалы вегетариандық тағамдарға маманданғанын қалайды дейді. Келесі төртінші, the head teacher is formulating a plan to encourage healthy eating. Яғни мектеп директоры дейді, дұрыс тамақтануды дамыту үшін жоспар құрып жатыр дейді. Сендерге осы сабақта өте ыңғайлы болды деп ойлаймын оқушылар. Сендерге ұнаса комментарийге пікір қалдырып кетіңдер, себебі мен сендер үшін барынша тырысып қазақшаға аудардым. Көптеген оқушылар қазақша түсіндіресіз бе деп сұраған екен. Келесі 8-ші тапсырма. Exercise 8. All, both, half сөздері. Read the theory, теорияны оқимыз, and complete the sentences, use all, both, or half дейді. All refers to more than two people, things, or groups. All сөзі екі немесе екі адамнан көп, заттан немесе группадан көп сөздерге қолданылады дейді. It has a positive meaning and it's is followed by a plural verb. All the apples are fresh. Алманың барлығы свежий дейді, яғни all деп тұр. All дегеніміз барлығы деген сөз. All of them taste great. Келесі both. Both деген екеуі де деген сөз. Яғни both refers to two people, things, or groups. Екі адамға арналған дейді. It has a positive meaning and it's followed by a plural verb. Both men work at the restaurant. Екі ер адам да ресторанда жұмыс жасайды дейді. Both of them, олардың барлығы да cost a lot of money. Көптеген ақша жұмсады дейді. Half дейміз жартысы. Half refers to one of the two equal parts of something. Бір нәрсенің екіге бөлінгендігі дейді. Mix in half the butter. I've eaten half of the cake. Мен жедім осы кейктің жартысын дейді. Енді 8-ші жаттығуда осы сөздерді біз қолдануымыз керек. Яғни Sam and Нұрлан ordered the pasta both. Sam мен Нұрлан екеуі де пастаға тапсырыс берді. Order дегеніміз тапсырыс беру. Екінші, the food was delicious. I ate all of it. Тағам өте дәмді болды. Мен оның бәрін жеп қойдым дейді. Үшінші, Айбек ate half of the pizza and left the rest for his friend. Айбек пиццасын жартысын жеп, қалғанын досына қалдырды. Төртінші, both of Gulnaz's parents like French cuisine. Гүлназдың ата-анасының екеуі де француз асханасын ұнатады дейді. Осымен оқушылар біздің 91-ші бет аяқталды. Келесі енді 92-ші бет reading тапсырмасы екен. Look at the picture. Суретке қара дейді. And the title of the text. Және текстің тақырыбына қара дейді. How do you think food is related to our brain? Сен қалай ойлайсың деді, біздің миымызға қандай тағамдар қажет деп ойлайсың дейді. Listen and read to find out. Енді бұл жерде біз сұраққа кішігірім жауап береміз қысқаша. How do you think food is related to our brain? Food is related to our brain because it gives energy and important nutrients like vitamins, fats, and the amino acids.
This helps the brain work properly, improve memory, mood and concentration. Енді аудармасы тағам біздің миымызбен байланысты, себебі ол энергия және маңызды қоректік заттар, витаминдер, майлар, амин қышқылдарды береді. Бұл мидың дұрыс жұмыс істеуіне, есте сақтау қабілетін, көңіл күйді және зейінді жақсартуға көмектеседі екен. Бірінші жаттығуға осылай жауап береміз. Келесі екінші жаттығу read again. Қайтадан оқы дейді. And choose a correct answer A, B or C. Яғни дұрыс жауапты белгілеуіміз керек оқушылар. Енді екінші жаттығуда текстті асықпай оқып аламыз. Amino acids are essential for, яғни A жауабы болады, making the chemical that send signals to the brain. Амин қышқылдары миға сигнал жіберетін химиялық заттарды жасау үшін қажет. Екінші, omega-3 and omega-6 are the two essential. Жауап С болады, fatty acids. Омега-3 пен омега-6 маңызды май қышқылдары дейді. Үшінші, healthy diet for your brain is low in red meat and sugar. Миға пайдалы дұрыс тамақтану қызыл ет пен қантты аз қамтуы керек дейді. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. What do you learn from the text? Сен текстте не үйрендің дейді. How can this information help you? Бұл ақпарат саған қаншалықты көмектесті дейді. Tell the class. Сыныпқа айтып бер дейді. Енді I learned that food is very important for our brain. Мен үйрендім, яғни тамақтың біздің миымызға маңыздылығын. Healthy food like fish, vegetables and nuts helps improve memory and mood. Omega-3 and omega-6 are important for brain health. Too much sugar and red meat are not good for the brain. This information can help me eat healthier and take care of my brain. I will try to eat more healthy food and less junk food. Аудармасы, яғни мен тағамның ми үшін өте маңызды екенін білдім. Барлық көкөністер мен жаңғақтар сияқты пайдалы тағамдар есте сақтау мен көңіл күйді жақсартады. Омега-3 пен омега-6 ми үшін маңызды. Қант пен қызыл етті көп жеу миға зиян екен. Бұл ақпарат маған дұрыс тамақтануға және дұрыс тамақтануға көмектеседі. Мен пайдалы тағамдарды көбірек жеп, зиянды тағамдарды азайтамын деп сабақты аяқтаймыз. Осымен оқушылар біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Сендерге барынша пайдалы болды деп ойлаймын. Кімде сұрақ пайда болды, астына жаза кетеміз. Және де комментарийға бір қызықты пікір қалдырып кетсеңдер болады. Осымен оқушылар сау болыңдар.